жалғастырамыз. Қостанайда Абай Құнанбайұлының 9 қабатты ғимаратпен бірдей алып суреті салынды. Ол ақынның кескіні көп қабатты тұрғын үйдің қабырғасында бейнеленген. Сонымен қатар тағы екі үйге ұлттық киімдегі келіншек пен Қостанай қаласының гербі көрік беріп тұр. Бұл жұмыстар қаланы абаттандыру аясында жүзеге асуда. Әр суреттің құны 1 миллион теңге көлемінде. Алматы қаласынан арнайы шақырылған мамандар қазір Абай көшесіндегі 10 қабатты үйдің қабырғасына еңбек ері Кәмшат Төнембаеваның суретін салып жатыр. Олар бұған дейін де Қазақстанның бірнеше қаласында тұрғын үйлерді осындай кескіндермен безендірген. Алайда 10 қабатты үйдің қасбетіне сурет салу тәжірибелерінде алғаш рет кездесіп отыр. Бұның ең басты қиындығы сол жоғарыда жұмыс істеу. Және қазіргі осы екінші жұмыста желмен кішкене қиындық болып тұр. Қозғалтады жаңа кранды. Жалпы қиындық 5 пен 6-ның айырмашылығы сол биіктікте. Бір жұмысқа бір апта уақыт кетеді. Әрі кеткенде.